Ассаламу алейкум, Сүлеймен Промоушен YouTube каналының көрермендері. Соңғы жаңалықтарымызбен бөлісіп кетуді жөн көрдік. Ендеше кеттік. Өздеріңіз білетіндей біздің боксшыларымыз Айдос Ербосынұлы, Бек Нұрмағанбет, Әбілхан Аманқолы, Евгений Павлов пен Аблайхан Жүсіпов Америка Құрама Штаттарында дайындықтарын пысықтауда. Алтайдан бері үздіксіз дайындық жасап жатқан жігіттердің келесі жекпе-жегі анықталып жатыр. WBA International белдігінің иегері Павлов Евгений қазан айының 15-і күні Мексиканың Тихуана қаласында 8 раундтық жекпе-жекке шығуы жоспарлануда. Ал Бек пен Әбілхан Аманқол 22-ші қазан күні шаршаланға оралмақшы. Ол кеш алып Дазн платформасында көрсетілет дегенде жақсы жаңалық бар. Қарсыластары қазіргі таңда іздестіріліп жатырғанын промоутерлері хабарлаған. Айта кетейік, Сүлейменнің 4 жігіті де Америка Құрама Штаттарындағы өздерінің дебюттік жекпе-жектерін айқын жеңіспен ұтқан. Соның ішінде екінші орта салмақтағы Бек Нұрмағанбет өзінің қарсыласын екінші раундта нокаутқа жіберсе, Евгений Павлов та мексикалық қарсыласын ауыр нокаутқа түсіріп, айқын жеңісін жарқын тойлаған болады. Орта ауыр салмақтағы Әбілхан Аманқолы бұрын соңды жеңіліп көрмеген америкалық қарсыласын соққының астына алып канвастан тұрмайтында еткен болатын. Аблайхан Жүсіповте 18 нокауттық жеңіс бар мексикалық қарсыласын бірінші раундта жеңіп, қазақстандықтарды бір қуантып тастаған еді. Енді жігіттер құрлықтың ар жағындағы аура мен атмосфераға үйреніп, осы жолда айқын жеңіске жететініне сеніміміз мол. Ол үшін де көп еңбекпен тер төгіліп жатыр. Ең басты жекпе-жек Айдос Ербосынұлында. Айдоста өз дайындығын шыңдап, міндетті қарсыласы Давид Моррельді күтіп жүр. Айдостың жекпе-жегі жыл соңына дейін жоспарлануда. Екі боксшы да өздерінің карьерасында ең басты жекпе-жектеріне дайындалып жатқандары анық. Осы кештің кардына Аблайхан Жүсіповтің өнер көрсететіндігін де айта кеткіміз келеді. Жігіттерге сәттілік тілеп, жанкүйер болуға шақырамыз. Соңғы жаңалықтардан құр қалмай біздің жігіттердің жаңалықтарын бірінші білгіңіз келсе, YouTube арнамызға лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.